Сәлем қыздар, таңғы асқа өте тез дайындалатын, бар жоғы 5-ақ минут уақытыңызды кетіретін ПП рисовая блины дайындаймыз. Яғни күріштің ұнынан құймақ дайындаймыз. Жасап көруге кеңес беремін. Калориясы да аз, сіздерді семіртпейтін блины бар. Таңғы асқа жеуге идеальный завтрак. Бізге қажетті ингредиенттер: күріш ұны, жұмыртқа, қаймақ және қопсытқыш қажет болады. Дәміне қарай шым-шым тұз қосуға болады. Жұмыртқаны ыдысымызға саламыз да оған қаймақты қосып араластырамыз. Жақсылап араластырып болған соң күріштің ұнын қосамыз. Және 1 шай қасық қопсытқыш қосып жақсылап араластырамыз. Жақсылап араластырып болған соң бізде осындай масса пайда болады. Табамызға асты жабыс қалмасын деп зығыр майын құямыз және дайын болған массаны табанның үстіне құямыз. Табамыздың екі жағын қыздырып, қызарғанша пісіріп аламыз. Енді құймағымыздың арасына қаймақ жағамыз дәмін келтіру үшін. Үкіштен өткізілген қатты ірімшікті, яғни сырды арасына жарты бөлігін саламыз және жарты бөлігін бетіне әсемдік ретінде пайдаланамыз. Қыздар, біздің рисовый блины, яғни күріштің ұнынан дайындалатын құймағымыз дайын болды. Сіздер жасап көріңіздер. Таңғы асқа өте жылдам тез жасалады, әрі калориясы да аз. Қыздар, менің каналыма тіркеліп, лүпіл басып, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Алда қандай рецепттер күтесіздер, комментарий жазып кетіңіздер. Менің каналымда арықтау жайлы ақпараттарды және ПП рецепттерді таба аласыздар. Сіздермен болған құрметпен Айнагүл. Видеоның соңына дейін қарағандарыңыз үшін рахмет.